Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы – жердің ауа қабаты. Оқу мақсатына негізделген сабақтың мақсаты – біздің ғаламшарымыз үшін ауаның маңызын түсіну. Ауаның кейбір қасиеттерін сипаттай алу. Балалар, сабағымызды тәжірибе жасаудан бастайық. Алдымен мұрынмен терең тыныс ал. Содан кейін деміңді шығар. Қайта тыныс алып, деміңді шығармай, ішіңде ұстап тұр. Енді не байқадың? Әрине, ауамен біз тек тыныс алады екенбіз. Балалар, ауаның бар екенін қалай анықтаймыз? Жел соққанда бетімізді желге тоссақ, ауаның бар екені сезіледі. Шарды үрлегенде, шар ауаға толғанда, ауа жұту тыныс алғанда, допты кеңістікке лақтырғанда сеземіз. Ауаның қасиеттері. Ауаның иісі болмайды. Ауа дәмсіз болады. Ауаның түсі жоқ. Ауаның пішіні болмайды. Және балалар, ауаны біз көре алмаймыз. Ауаның түссіз, мөлдір екенін қалай білуге болады? Ауаның түссіз, мөлдір екенін білуіміз үшін балалар, біз тәжірибе жасайық. Пакетті алып, ішін ауаға толтырамыз. Аузын ауа шығып кетпейтіндей байлаймыз. Ауаға толған пакетті жарық жерге қоямыз. Не байқадыңдар? Иә, балалар, сендер ең алдымен ауаның мөлдір екеніне көз жеткіздіңдер. Ауа мөлдір, түссіз. Тәжірибеміз ұнады деген ойдамын. Өз тәжірибеңмен, отбасыңмен бөлісуді ұмытпаңдар. Балалар, таза ауада иіс болмайды. Тек иісі бар заттармен араласып, ауада иіс пайда болады. Бірінші тапсырма. Суреттерге мұқият қарап сұрақтарға жауап беріңдер. Асханаға, дәріханаға, иісі сататын дүкенге барғанда не сезесің? Иіс қалай пайда болады? Дескрипторлар сұрақтарға жауап бере алады, иістің пайда болу себептерін айта алады. Сұрақтар бойынша ойланып болсаңдар, балалар, онда жауап береміз. Иә, балалар, асханаға, дәріханаға, иісі сататын дүкенге барғанда иіс сеземіз. Ауа иісі бар заттармен араласып, иіс пайда болады. Керемет! Жарайсыңдар, балалар! Жер шарын тегіс қоршап тұратын ауа қабаты атмосфера деп аталады, балалар. Атмосфера грек тілінен аударғанда атмос, бұл сфера шар деген мағынаны білдіреді. Екінші тапсырма. Берілген суреттерге мұқият қарап, екі суретті салыстырып, ластанған ауа мен таза ауаның себептерін анықтап, зерттеу жүргізіңдер. Қаладағы ауа қандай көрініс тауып тұр, балалар? Ауылдағы ауаның неліктен таза екенін анықтап, зерттеңдер. Дескрипторлар. Берілген суреттерді салыстыра алады, қаланың ауасының ластануына зерттеулер жүргізе алады. Ауыл ауасының тазалығы неліктен таза болатындығы туралы айтады. Жүргізілген зерттеулер бойынша нәтижелерімізбен бөлісейік.
Көбіне қала ауасының ластануы көліктердің көп болуынан. Қалада зауыттар мен фабрикалар бар. Зауыттан шыққан түтін мен қалдықтар ауаны ластайды. Келесі нәтижеміз. Ауыл ауасының тазалығы ауылдық жерлерде көлік аз. Зауыт, фабрикалар жоқ. Ағаштар мен шөптер көп өседі. Иә, балалар, сендердің жауаптарыңмен келісемін. Ауаның ластануы адамдардың денсаулығына кері әсерін тегізеді. Зауыттардың мұржасынан будақтап шығып жатқан түтіндер әсерінен ауа қабаты атмосферамыз ластанады. Ал үй гүлдерін, өсімдіктерді өсіру, аулаға ағаштарды жиі отырғызу ауаны тазартуға көмектеседі. Тамаша, рахмет, балалар. Жауаптарың керемет болды. Сен білесің бе? Ғалымдардың мәліметі бойынша, дені сау адам тамақ ішпей, ассыз 8 апта, ал сусыз 3-5 күн, ауасыз 2-3 минут қана шыдай алады екен. Сабақты қорытындылай келе, осындай тапсырма беріледі, балалар. Үшінші тапсырма. Ауаның қасиеттеріне байланысты сұрақтарға иә немесе жоқ деп жауап беріңдер. Ауа көзге көрінеді ме? Ауа барлық жерде болады ма? Ауаның түсі бар ма? Ауаның иісі бар ма? Ауа мөлдір ме? Ауаны жұтып дәм сездің бе? Ауа бізге қажет пе? Балалар, сендерге ойлануға уақыт беремін. Дескрипторлар сұрақтарға жауап бере алады, ауаның қасиеттерін сипаттай алады. Балалар, жауаптарың менімен сәйкес келді деп ойлаймын. Ауа көзге көрінеді ме? Жоқ. Ауа барлық жерде болады ма? Иә. Ауаның түсі бар ма? Жоқ. Ауаның иісі бар ма? Жоқ. Ауа мөлдір ме? Иә. Ауаны жұтып дәм сездің бе? Жоқ. Ауа бізге қажет пе? Иә, жарайсыңдар, балалар. Рахмет. Бүгінгі сабақтан алған білімдеріңді тереңдету мақсатында үйден орындауға мынандай оқу тапсырмасы беріледі. Берілген суретті пайдаланып, ауаның ластануына 3 ереже құрастыр. Осы оқу тапсырмасын орындау үшін мына берілген дескрипторларға сүйене отырып орындайды деген сенімдемін. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңдар, балалар!